Саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күніне орай Михайловка ықшамауданында қаралы митинг өтті. Дәстүрлі еске алу рәсіміне қалалық әкімдік, дін өкілдері және репрессия құрбандарының туысқандары мен қала тұрғындары қатысты. Зерттеушілердің мәліметінше, сталиндік репрессия 1921-1954 жылдар аралығында болған. Осынау зұлматта аймағымызда 3 миллионнан артық адам жазаланып, 700-ден астамы қаза болған. Мария Аверьянова да сол зұлматтың куәгері. Мария әжей 1930 жылы туған. Репрессия жылдары осынау отбасының бар дүние мүлкін тартып алып, көпшілікпен бірге олар да тауқыметті бастан кешеді. Сол кездегі ауыр кезеңді еске алу өте қиын, дейді кейуана. Отбасымызда екі ағам, әпкем болды. Біздің сиырымыз, екі атымыз, жер үйіміз болатын. Соның бәрін халық жауы ретінде кеңес үкіметі тартып алды. Қасымызда жүрген адамдарды айдап алып кетіп жатты. Мен сол кезеңге, қуғын сүргінге куә болдым. Ол кезді еске алғым келмейді. Жылдағы дәстүр бойынша қуғын сүрген құрбандарын еске алу рәсімі Михайловкадағы ескерткіштің тұсында ұйымдастырылды. Бұл ескерткіштің маңайына 1930 жылдары ашаршылықтан жазықсыз жаладан құрбан болғандар жерленген. Еске алу рәсіміне қала тұрғындары жиналып, қуғын сүрген құрбандарына құрмет көрсетті. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров бүгінгі ұрпақ жазықсыз жала құрбандарының рухына тағзым жасау қажет дейді. 31 мамыр тарихи мәні бар ерекше күнге айналды. Себебі бұл күні кезіндегі тоталитарлық жүйеден қаза болған, қуғын көрген жасықсыз жандарды еске алып, олардың рухына бас иеміз. 1921 жылдан басталған тәркілеу, сібірге айдау, ашаршылық, репрессия құрбандары, жазықсыз абақтағы қамалу үрдісі 1954 жылға дейін жалғасты. Жаппай қуғын сүргін кезең Сталин дүниеден өткен соң ғана аяқталды. Репрессияға ұшырағандардың көпшілігі Қарағанды лагеріне жіберілді. Қарағанды ауыр кезеңдегі зұлматқа куә болған қала, дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.